Қайырлы кеш, тікелей эфирде Астана Таймс, студияда Мина Жұмамұрат, сурдо аудармада Айдана Өтегенова. Бүгін көретіндеріңіз. Билет қымбат, ұшақ уақытылы ұшпайды, авиакомпаниялары білгенін істеп отыр. Айыппұлдардың санын едәуір көтеру керек, жауапкершілікті күшейту керек. Авиакомпанияларына тықыр таяды. Енді жолаушылар билетін өткізсе, ақысын қайтарады. Мәжіліс тұтынушылардың құқықтарын қорғау туралы заң жобасын бірінші оқылымда мақұлдады. Қазақстанға таза тұқымының иесі деген мәртебе берілді. Халықаралық кинология федерациясы қазақ тазысын ресми түрде ит тұқымы деп тану туралы шешім қабылдады. Мемлекет басшысы орталық сайлау комиссиясының төрағасы Нұрлан Әбдіровті қабылдады. Төраға жаңартылған заңнамаға сай республикалық референдумға дайындық және ұйымдастыру жұмыстары жөнінде мәлімет берді. Сондай-ақ орталық сайлау комиссиясының даму стратегиясын іске асырудың негізгі аспектілерін баяндады. Кездесу соңында президент бірқатар нақты тапсырма жүктеді. Мәжіліс спикері Аманат партиясының төрағасы Ерлан Қошанов АЭС салуды қолдау жөніндегі халықтық штабтың алғашқы отырысын өткізді. Оның құрамына 6 саяси партияның сондай-ақ шамамен 20 республикалық қоғамдық бірлестіктің 250-ге жуық өкілі кірді. Мәжіліс спикері бүгінгі таңда энергетикалық тәуелсіздік мәселесі күн тәртібінде алғашқы орынға шыққанын атап өтті. Қазіргі уақытта Қазақстан электр энергиясының тапшылығын сезінуде және оны көрші елдерден импорттауға мәжбүр. Сондықтан халықтық штабтың басты міндеті қоғамға АЭС салудың маңыздылығы мен артықшылықтарын жеткізу, жұрт арасындағы негізсіз үрейлерді сейілту. Оған қоса партиялар мен үкіметтік емес ұйымдардың бірлесіп жұмыс істеуде табысты тәжірибесі бар екенін атап өтті. Алдағы уақытта штаб мүшелері өңірлерді аралап, еңбек ұжымдарымен кездесу өткізеді. Әр халықтың өзінің бір асқақ арманы болады. Біздің арманымыз ол тәуелсіздігімізді нығайту, бірақ тәуелсіздік деген ұғымның ауқымы кең екенінде біз ұмытпауымыз керек. Оның артында саяси тәуелсіздік бар, экономикалық тәуелсіздік бар, сонымен қатар энергетикалық тәуелсіздік те бар. Бүгінгі таңда энергетикалық тәуелсіздік бұл алдыңғы қатарға шығып отыр. Өйткені энергия экономикамыз ол күре тамыры. Қазірдің өзінде елімізде энергия тапшылығы айтарлықтай сезілуде. Электр энергиясын біз көрші елдерден импорттауға мәжбүр болып отырмыз. Бізге осы түйткілдердің бәрін шешуге таза, тұрақты, қауіпсіз, сарқылмас қуаттың көзі керек. Оны атом электростанциясы қана бере алады. Референдум демократиялық жүйенің бір көрінісі. Мұнда халықтың таңдауы қоғамның пікірі ескеріледі. Жалпы халықтық референдум осыған дейін елімізде 3 рет болды. Барлығы саяси шешімдерді қабылдау үшін ұйымдастырылды. Енді 6 қазанда атом электр станциясын салу бойынша референдум өтеді. Бұл қоғамдық әлеуметтік маңызы бар мәселе. Бұл ел тарихында бірінші рет. Сонымен халық нені білу керек? Толығырақ әріптесім Аружан Задабек түсіндіреді. Референдум бұл жалпы халықтық дауыс беру. Онда мемлекеттің болашағына байланысты маңызды мәселелердің шешімі шығарылады. Әдетте референдумның күн тәртібіне «я», «жоқ» немесе «келісемін», «келіспеймін» деп жауап беруге болатын сұрақтар енгізіледі. Референдумның қалай өтіп жатқанын қоғамдық бірлестіктер, шетелдік бақылаушылар мен халықаралық ұйым өкілдері бақылай алады. Бұқаралық ақпарат құралдары науқанға дайындық пен оны өткізу барысынан хабар таратуға құқылы. Референдум ел аумағын түгел қамтиды. Азаматтар оған ерікті түрде қатысады. Қатысушылардың жасы 18-ден жоғары болуы тиіс. Сот шешімі бойынша іс-әрекетке қабілетсіз деп танылғандар мен бас бостандығынан айыру орындарында отырғандар қатыса алмайды. Ал басқа тұрғындарға негізсіз шектеу қойылса заңмен жазаланады. Бастысы дауыс беруге келгенде жеке куәлігіңізді ұмытпаңыз. Белгіленген күні азаматтар өз учаскесіне барып бюллетен толтырады. Дауыс беру қағазы қазақ және орыс тілінде беріледі. Тарихқа көз жүгіртсек, жалпы халықтық референдум осыған дейін елімізде 3 рет өтті. Екеуі 1995 жылы. Бірінші сол кездегі президенттің өкілеттігін ұзарту бойынша өткен, бұған қазақстандықтардың 91% қатысты. Екінші ата заңды қабылдау бойынша жаңа конституцияны дауыс берушілердің 90% қолдаған. Сол жылдан бастап елімізде 30 тамыз конституция күні болып белгіленді. 2022 жылы ата заңға тағы өзгеріс енгізілді, оған тұрғындардың 68% барған.
Алда 4-ші рет референдум өтет. Сұрақ, сіз Қазақстанда атом электр станциясын салуға келісесіз бе? Мұндай сауал бұған дейін болмаған. 1-ші рет. Өткен науқандар тек саяси мәселелерді шешу үшін өткізілген еді. Қазір елде 12 миллионнан астам сайлаушы тіркелген, оның ең көбі Алматы қаласынан. Сондай-ақ 63 мемлекетте орналасқан 78 учаскеде де азаматтар дауыс бере алады. Арушан Задабек, Ернұр Қалиялов, Астана Таймс. Алдағы бірер жылда елдегі энергия тапшылығы 10%-ға жету мүмкін. Яғни әрбір 10-ші үй жарықсыз қалып, зауыт фабрикалардың жұмысы тоқтауы ықтимал деген сөз. Мамандар мәселені қазірден қолға алған жөн дейді. Атом электр станциясына қатысты ақпаратты Сүндет Оралбек референдум 2024 айдарында тарқатады. Арма көрермен эфирде референдум 2024 айдары студияда мен Сүндет Оралбек. Елімізде энергия тапшылығы жыл сайын 3%-ға артып келеді. Бұлай жалғаса берсе, алдағы 10 жылда елдің 30%-ы жарық пен жылусыз қалуы мүмкін. Қазір республика аумағында 45 жылу және 36 гидроэлектростанция жұмыс істейді. Осыған қарамастан энергия тапшылығы бар. Оған себеп 70% электростанцияларының тозуы. Сондықтан атом электростанциясының құрылысы елді энергия тапшылығынан құтқарып қана қоймай, халықты жұмыс орындарымен қамтамасыз етеді. Экспортқа қарағанда импортымыз 10 есе көп. Ақшалаймен санаған кезде импортқа 60 миллионға электр энергия сататын болсақ, экспортқа өзімізге 267 миллионға біз электр энергиясын Ресейден және Қырғызстаннан сатып аламыз. Сондықтан да қазір Қазақстанда электр энергиясын шығаратын мекемелерді салу ол түбегейлі алдымызда тұрған үлкен мақсат. Күнмен желден алып отырған энергияға арқа сүйеуге болмайды, өйткені оның да тапшы болмасына ешкім кепілдік бермейді. Ал газ бен көмірден алынатын қуат көзінің экологияға зияны өте көп, экономикамызға да айтарлықтай салмақ салады. Ал атом электростанциясын салу тәуелсіз энергияға қол жеткізудің төте жолы болмақ. Атом энергетикасына конкурентінің ешқандай бір энергетиканың көзі жоқ. Ертең көмір болсын, газ болсын, ауаға көміршіл газын шығарады ғой. Бәрібір көміртексіз қалады. Сондықтан көміртексіз энергетикаға көшетін болсақ, онда базалық энергетика, атом энергетикасы болды. Оны дамытпағанға ертең энергетикасы қалып қоямыз. Қазір бүкіл әлем атом энергетикасын дамытуға атсалысуда. Мәселен, аспанасты елі 26 реактор, Түркия 4 реакторлы станция салып жатыр. Жалпы реактор 60 жылға проектеледі, 100 жылға дейін жұмыс істеуі мүмкін. Сол үшін қауіпсіздігіне алаңдайтын дәлеңе жоқ дейді мамандар. АЭС қалыпта радиациядан 100 есе төмен және рентгендік дозаның 1%-нан аз. Апаттың ықтималдығы жоқтың қасы деуге болады. Қызметі МАГАТЭ белгілеген қатаң стандарттармен реттеледі. Әлемдегі 400-ден астам АЭС қауіпсіз жұмыс істеп, миллиондаған адамдар үшін таза және тұрақты энергия өндіреді. Бүгінге осы атом электр станциясына қатысты ақпаратты енді тұрақты жеткізіп отырамыз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Құрылыс, ауыл шаруашылығы, өнеркәсіп секілді кез келген салада аянбай еңбек етіп жүрген жұмысшыларға көңіл бөлініп, еңбек адамдарының мәртебесі артпақ. Сонда келер жылы әлеуметтік әмен жобасы іске қосылады. Бұл тұрғындардың тұрмыстық жағдайымен қаржылай сауаттылығын арттыруға ықпал етеді. Президент жолдауындағы әрбір бастама, әрбір тапсырма халықтың көңілінен шықты. Өзекті мәселелердің шешімін табатындарына олар сенеді. Әлеуметтік әмиян жобасына менің айтар пікірім өте керемет жоба болып тұр, халыққа өте пайдалы. Себебі қазір ұлттық қор балаларға деген жобаның өзі қазіргі 300 миллиардтан астам сума олардың шотына аударылған дейді. Яғни бұл халыққа өте үлкен қолдау, әлеуметтік осал топтарға, яғни көп балалы отбасылар осының барлығы айналып келген кезде бұл кісілерге мемлекет тарапынан болатын әлеуметтік әмиян жобасы үлкен қолдау болады деген ойдамыз. Мемлекет басшысы өзінің жолдауында 2025 жылды жұмысшы мамандықтар жылы деп бекітті. Бұл менің ойымша дұрыс деп ойлаймын. Өйткені қай салада болсын, әр маман иесінің еңбегі бағалану керек. Маған ұнағаны бұл қарызсыз қоғам жобасы. Қазір енді баршамызға белгілі, көп
адамдар несиеге белшесіне батып жатыр ғой. Сондықтан бұл жоба азаматтардың қаржылық сауаттылығын арттыруға бағытталған бірден бір бастама деп ойлаймын. Және бұл адамдардың өзінің қаражатын тиімді пайдалануға шектен тыс қарыз алмауға үйретеді. Сондықтан дәл осындай жобалар барлық өңірлерде көптеп болғанын дұрыс деп есептеймін. Қазір алып қарайтын болсақ, көп жастарымыз педагогикалық салаға, юрист, яғни заң бағытына өздерін білім жағында, білім алып сол жағында, иә, сондай салаларға бет бұрып жатыр. Дегенде сөздің шыны керек, болашақта елімізде мысалы кәдімгі дәнекерлеуші мамандығы бола ма? Жастарымыз егер осындай басқа бағыттағы салаларға назар аударса, кәсіптік мамандықтар қайда қалады? Шынымен өзім осы жолдауда айтылған осы сөздерді қолдаймын. Келесі жылы осы жастарымызға үлкен мүмкіндік болады. Ең бастысы осы жастарға деген ден қойылып жатқанына өзім қуаныштымын. Қатон, Қарағай, Кендірлі және Зайсанда әуежай салынады. Сондай-ақ Алакөл, Балқаш сынды демалыс орындарына қатынайтын әуе рейстері көбеймек. Мемлекет басшысы халыққа жолдауында өңірлердің туристік әлеуетін дұрыс пайдалануға жеттеп тапсырған болатын. Президент тапсырмасын орай қазір нақты шаралар қабылдануда. Қазақстан аэропорттарында 150 мың тоннадай жүк тасымалы қарастырылған. 4 жыл ішінде бұл көрсеткішті 2 есеге ұлғайту тапсырылды. Оны жүзеге асыру үшін бірнеше шаралар қабылданды. Ең алдымен цифрландыру, кеден орындарының жұмысын жеңілдету қажет. Жанармай өндірісін, оның ішінде авиа жанармайлар өндірісін барынша ұлғайту керек. Сондай-ақ ішкі әуе рейстерінің санын көбейту жоспарда бар. Туристер көп болатын Алакөл, Каспий теңізі, Щучинск сынды демалыс орындарына тікелей тасымалдау қолға алынды. Бұл үшін субсидияланған 19 рейстің санын арттырамыз. Сондай-ақ жолдауда айтылған аудан және қала әкімдерін сайлау арқылы қызметке әкелу де қазақстандықтар үшін жағымды жаңалық болды. Сарапшылар халықтың көп бөлігі қалада тұратындығын ескерсек, бұған тұрғындар оң бағасын береді деп есептейді. Менің ойымша бұл нағыз саяси бәсекелестікті туғызады. Сайлау арқылы аудан және қала әкімінің қызметіне лайықты мамандар келеді деп ойлаймын. Ел тұрғындарының көбі аудан орталықтары мен қалаларда тұратынын ескерсек, бұл сол халықтың арман мақсаттарының орындалғаны деп білуіміз керек. Себебі олар өздері қалаған адамның басшы болғанын қалайды. Биыл денсаулық сақтау саласына 3,3 триллион теңге жұмсалған. Десе де, медициналық сақтандыру жүйесіне қатысушылар арасында міндеттердің дұрыс бөлінбеуі бұрмаланған ақпараттың көбеуіне әкеп соқтырды, деді президент жолдауында. Бұл әрқарай белең алмас үшін бірыңғай медициналық ақпараттық жүйенің құрылу маңызды рөл атқармақ. Алдағы уақытта науқастар бірнеше ай бойы кезек күтіп сенделмес үшін арнайы бағдарлама енгізіледі. Бұл жоба халық пен медицина қызметкерлері үшін тиімді, дейді ақ халаттылар. Ақпараттарды бір жүйеге, жоспарлы түрде бір жүйеге енгізіліп жатыр. Оны цифровизацияландыру деп аталады. Сондықтан цифровизация болғандықтан бүкіл ақпарат бір орталық жүйеге түседі. Сондықтан түскендіктен біздің науқастар ертең оны кезекке көп күтпеу үшін сол цифрландыру жүйесі бір жүйеге енгізіледі. Ертең емханаға келу оларға оңай болады. Президент жолдауындағы тың жаңалықтар, ұтымды ұсыныстар еліміздің өркендеуіне, дамуына арқау болатын тұғырлы тұжымға негізделген. 9 бағыттың да толғауы терең, мәні зор. Ұлт саулығынан бөлек, халықты әлеуметтік қолдау жүйесін жаңғырту, заң мен тәртіп идеологиясын орнықтыру, әскердегі әлімжеттіктің тамырына балта шабу, есірткі саудасына қарсы күресті күшейту сияқты көптеген өзекті мәселе айтылды. Мемлекет басшысының жолдауын жүзеге асыру тек үкімет пен мемлекеттік мекемелерге жүктелмейді. Тапсырманы орындауға күллі қоғам болып атсалысуымыз керек, дейді қостанайлық ерікті Айбек Таңатбаев. Енді сөзден іске көшетін уақыт келді. Бұл тұрғыда жаңағы шенді шекпенділерге қатан түрде тапсырма берді. Яғни өңірге жаңағы барып тиісті жұмыстарын жасау туралы, сондай-ақ жаңағы халық пен билік арасында диалогтың болмауы, осының барлығы түгел енді алдағы уақытта сөз жүзінде емес іске әрекет ететін уақыт келді деп ойлаймын. Осы бағыт бойынша алдағы уақытта біз өңірлерде жаңағыдай өз жұмыстарымызды, халықпен кездесу бойынша бағытымызды түсіндіру жұмыстарын жасайтын боламыз. Аманат партиясының қарысыз қоғам жобасы бойынша Ақтөбе облысында былтыр 8 мыңнан астам адам білім алған. Биыл тағы 6 мыңға жуық азамат қаржылық сауаттылығын арттырды. Арасында өз кәсібін ашқандар да бар. Қарсыз қоғам жобасының игілігін көргендердің бірі Динара Ашықбаева. Келіншектің 3 баласы бар. Бұрын басында бірнеше несиесі болған, қаржылық қиындықты да бастан кешірген. Бірақ қаржылық сауаттылығын арттыру арқылы отбасылық бюджетті тиімді жұмсауды үйрендім, дейді ол. Білімін жетілдіріп, қайтарымсыз грант ұтып алып, өз ісін бастаған. Қазір жемістерден табиғи шырындар, түрлі іске басарлар дайындайды.
Ең бірінші мына мемлекет тарапынан қолдау көрсетіп отқанына ризамын. Осындай мүмкіндік болып тұрса, қолданып қалғанын жақсы көріп отырмын да. Егер де осындай қызы келіншектер көп болып отқан болса, қаржылық сауатын ашып, ең бірінші білім алғаны дұрыс. Бірден бастап кетпей, бизнес кәсіпті бірден бастап кеткеннен гөрі өз-өзін дамытқан жөн. Бірінші дамытып, біліп алып, қалай ақшаны жұмсау керек, қалай кәсіпті бастау керек, кәсіпті бизнес жоспар деген не, ол көп білім алу керек деп ойлаймын осы салада бойынша. Қарсыз қоғам жобасы былтыр пилоттық жоба ретінде еліміздің 8 өңірінде басталды. Биыл ауқымы кеңейіп, барлық аумақтарда жүзеге асырылуда. Қаржылық сауаттылық дәрістерінде азаматтар ақшаны игерудің әліппесі өз жеке қаражатын басқарудан бастап инвестиция, қаражатты сақтау, кәсіп ашуды да меңгереді. Ең басты мақсат жобаның қаржылық сауаттылыққа үйрету, құқықты білікті көмек көрсету. Өйткені бізде тек қана сабақ теория ғана емес қаржылық сауаттылыққа үйрету. Сонымен қатар біздер жеке консультация қарастырамыз. Яғни адамның өзінің қаржылық жағдайын қаржылық сарапшымен бірге отырып шешімін қабылдағысы келсе, онда сондай да көмек бар. Сонымен қатар заңгеріміз бар. Заңгердің де тегін консультациясы беріледі халыққа. Негізінен адамдардың қарызға несиеге батуының бірден бір себебі ол тиісті білімінің болмауынан. Алаяқтарға алданатын азаматтардың көпшілігі де сол қаржылық сауаттың жоқтығынан. Сондықтан жоба аясында мамандар халыққа жеке тұлғалардың банкроттығын рәсімдеуге де көмектеседі. Сондай ақ азаматтардың жеке кәсібін ашуына барлық қолдау көрсетіледі. Кіші және орта бизнесті мемлекеттен қандай сүймелдеу бағдарламалары бар, сол жөнінде ақпарат береміз. Тек қана ақпарат беріп қана қоймаймыз, сонымен қатар бизнес жоба жазғысы келсе, біз сүймелдейміз, толықтай қолдау көрсетеміз. Сол, мысалға, бір грантқа, несиеге қатысқысы келсе, құжатын дайындаудан бастап, оны жеңіп алғанға дейін толықтай сүймелдейміз қатысушыларымызды. Елімізде осы күнге дейін қарсыз қоғам жобасына 65 мыңнан астам адам қатысқан. Жобаның маңыздылығын биылғы жолдауында мемлекет басшысы да ерекше атап өтті. Мектептер мен жоғарғы оқу орындарында қаржылық және цифрлық сауаттылық негіздерін үйрететін білім бағдарламасын енгізуді ұсынды. Бақыт Қазанғапқызы, Нұркен Жалмұхан, Астана Таймс, Ақтөбеден. Әуе компанияларына тықыр таяды. Бұдан былай қайтарымсыз билет деген ұғым болмауы мүмкін. Бұл туралы бүгін мәжілістің жалпы отырысында айтылды. Депутаттар тұтынушылардың құқықтарын қорғау туралы заң жобасын бірінші оқылымда мақұлдады. Халық қалаулылары білгенін істеп тайраңдап кеткен әуе компанияларын жөнге салу керек дейді. Аталған заң жобасында тағы не айтылған? Депутаттардың ұсынысы қандай? Мөлдір Жақан тарқатсын. Екі айға созылған демалыстан келген депутаттардың бүгінгі жұмысы қауырт. Жаңа саяси маусым басталысымен ақ мәжіліске бірқатар заң жобалары келіп түсті. Депутаттар сондай-ақ жаңа салық кодексін әзірлеуге кірісті. Президент жолдауда депутаттық корпусының белсенді жұмысын ерекше атап өтті. Бірқатар тапсырмалар тікелей депутаттарға арналды. Бұл президенттің көптеген мәселелерде депутаттық корпусқа арқа сүйеп, сенім артатынын көрсетеді. Жолдауда айтылған көптеген мәселелер заңнамалық тұрғыдан қолдауды талап ететінін көріп отырмыз. Алға қойылған міндеттерді іске асыру үшін бізге әр депутаттың, әрбір фракцияның қажырлы еңбегі қажет. Сондықтан біз бар күш-жігерімізді жұмсайтын боламыз. Күн тәртібінде қаралған маңызды құжаттардың бірі тұтынушылардың құқықтарын қорғау туралы заңның жаңа жобасы. Қазір азаматтық авиация саласы былыққа толы екені жасырын емес. Билеттердің қымбат болғаны былай тұрсын, өз пайдасын ойлаған әуе компаниялары небір айлаға баратын көрінеді. Билеттерді жолаушылар санынан асыра саудалайды, одан қалса қайтарымсыз билет дегенді шығарған. Халық әбден қажыды, ал алпауыт компанияларға мемлекеттің де тісі батпай отыр. Қазіргі айыппұлдарды шыбын шаққан құрлы көрмейді. Мен зардап шектім. Қаншама адамдар зардап шегіп отыр қазір. Жалғана айыппұл. Ол айыппұлдар болмайды. Үзілді кесілді. Айыппұлдардың санын едәуір көтеру керек. Жауапкершілік күшейту керек. Қажет десе, бұл жерде аэродром сертификатын уақытша тоқтата тұру керек. Шаруашылық қызмет уақытша тоқтата тұру керек. Тура солай ғана біз мынау әуе компанияларды заңды орындатқызамыз. Заң жобасы қолдау тапса, билеттердің құнын 100% қайтарып алу мүмкіндігі туады. Ал көлік вице-министрі рейстердің кешіктірілгені үшін тек әуе компаниялары емес, әуежайларға да жауапкершілік арту керектігін айтты.
Кейбір уақытта әуежайлардың өзінің дайындығы болмай қалып отырған жағдайлар бар. Және мүгедек адамдар мен немесе балаларға жүкті әйел адамдарға дұрыс қызмет көтермеген жағдайда оларға айыппұлдар салу пакеті дайындалды. Және осындай айыппұлдар авиакомпанияның басшылығы мен әуежайлардың да басшылығына беру жөнінде біз дайындалған түзетулеріміз бар. Ендігі мәселе күнделікті тіршілігімізге дендеп енген электронды саудаға қатысты. Интернет арқылы тапсырыс беріп, алаяқтардың арбауына түсіп, сан соғып қалып жатқандар жетерлік. Өткен жылмен салыстырғанда электронды сауда саласындағы бұзушылықтарға қатысты шағымдар саны 15%-ға өсті. Биыл 5000-нан астам шағым келіп түскен. Маркетплейстер өзге де сауда субъектілеріне бағытталған барлық талаптарды орындауы тиіс. Олардың жауапкершілігі тіпті жоғары. Электронды сауда алаңдарына қатысты заңда әлі де жетілдірмекпіз. Мәселен, электронды саудаға қатысты арнайы заң жобасын қарастырып жатырмыз. Бұл бізге керек пе, жоқ па, алдағы уақытта шешіледі. Бұдан былай сатушының үстінен шағым түссе, электронды сауда алаңы тұтынушының құқықтарын қалпына келтіру шараларын дереу қабылдауы керек. Сатып алушыға тауар, кепілдік міндеттемелері және талап қою тәртібі туралы қажетті ақпарат берілмесе, кәсіпкерлерге 6-дан 30 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл салынады. Дегенмен депутат Нартай Сәрсенғалиев аталмыш заң жобасына әзірге көңілі толмайтынын жеткізді. Мүмкін осы тесті жаңағы заңнаманың ішінде Face ID жүйесін енгізу керек шығар. Мүмкін онысы ақша аудармау керек шығар. Әйтпесе, мен қаражатымды немесе сіз қаражатыңыз салас, оны өткенде бол Украинадан шешіп алып деді, басқа елдерден шешіп алып. Біз сол банктегі жүйені тұтынушымыз ғой. Демек олардың міндеті менің ақшамды немесе сіздің ақшаңызды сіздің қалауыңызсыз ешкімнің шешіп алмауы. Ал оған кепілдік бере алмайды. Кешіріңіз, онда бұл заң бойынша еліміздегі тұтынушылардың құқығы толыққанды қорғалды деп мен айта алмаймын. Осылайша мәжіліс тұтынушылардың құқықтарын қорғау туралы заңның жаңа жобасы мен оған ілеспе түзетулерді бірінші оқылымда мақұлдады. Негізгі заң жобасы арқылы тұтынушылардың құқықтарын қорғау жөніндегі омбудсмен институты енгізіледі. Ол тұтынушыларға консультациялық көмек көрсетуге, олардың құқықтары мен заңды мүдделерін қорғау үшін сотқа талап қоюға, сондай-ақ өзге де функцияларды орындауға құқылы болады. Мөлдір Жақан, Ернұр Қалелов, Астана Таймс. Алматы облысындағы Талғар қаласына жақын жерде адам сүйектері табылды. Оны петроглиф зерттеушісі Ольга Гумирова байқаған. Айтуынша олардың үстінде адамдар мен мал жүреді. Шынымен де солай ма? Оны тілшіміз Жомарт Түзелбай біліп қайтты. Ольга Гумирова тамыз айының соңында ұжыммен бірге Талхиз елді мекеніне экскурсияға барған. Экспедиция барысында сүйекті байқапты. Кейін ол жерде ортағасырлық зират болғаны белгілі болған. Бір шопанның кеңесімен осы жерге келіп, жолдың дәл бетінде адам сүйектері. Атап айтқанда жақ сүйек бар екенін көрдік. Менде фотолар бар. Ол жерден бас сүйегінің құсақталғанын және адам сүйегінің тағы бірнешеуін таптық. Бұл аймақта зиратқа апаратын жол бұрыннан болған, бірақ жауыннан көрінбей қалған, жер астынан сүйектер шыға бастаған. Жергілікті тұрғындардың пікірі екіге жарылды. Бірі бұл адам сүйектері десе, енді бірі жануарларға тиесілі деп санайды. Бұнда қасқырлар болады, түлкілер жүреді, солардың сүйегі, иттің сүйегі шығар ол. Иттің сүйегі адамның сүйегіне ұқсайды ғой, бұлай несіне келгенде. Ол сол айтып жүрген адамды әкеп көрсетіңізші, мен 60 жыл міне өмір сүрем, бүйірді никакой кладбище деп біздің наши предки не говорили. Талғар аудандық полиция бөліміне басқармасына хат жіберілді. Енді ол Талғар қаласы полиция басқармасы тарапынан экспертиза жүргізіліп, нақты кім ол сүйектер кімге жатады, кімнің сүйегі, сол нақты белгіленген соң ары қарай жұмыс жасаймыз. Жақын арада мамандар қажетті шараларды қолға алмақ. Сараптама нәтижесінде адам көмілгені расталса, тиісті шаралар қолданылады. Жомарт Түзелбай, Игорь Волох, Астана Таймс, Алматы облысы. Қазақстанға тазы тұқымының иесі деген мәртебе берілді. Халықаралық кинология федерациясы қазақ тазысын ресми түрде ит тұқымы деп тану туралы шешім қабылдады. Федерация президенті Тамаш Якел бұл күнді тарихта қалатынын тілге тиек етіп, қазақстандықтарды құттықтады. Ол алдағы 10 жылда иттердің денсаулығына көптеген тест сынамалары жасалып, тазы күшіктеріне статистика жүргізілетінін айтты. Сондай-ақ федерация тарапынан оның жүйелі дамуы бақыланып отыратыны да ескертілді. Айта кетейік, 2022 жылы мемлекет басшысы
башысы тазының тұқымын сақтау, оны халықаралық деңгейде танытуды президент іс басқармасы қарауына тапсырған болатын. Бас Қазақстан облысында көктемгі су тасқынынан зардап шеккендер түгел баспаналы болды. Небәрі 5 айда бүлінген үйлер қалпына келтіріліп, мыңдаған адам қоныс тойын тойлады. Сосында қалған Қаратөбе ауданындағы Қоржын ауылының тұрғындары да қираған қара шаңырағын қайта жаңартты. Су дейтін біз кеткеннен кейін уже мына омыраудан келді. Омыраудан келгенде уже төлдің бәрі кетті. Көктемгі тасқында Қоржын ауылындағы 115 үйдің 90-ын су шайып кетті. Жиған тергеннен бір сәтте айырылған ауылдықтар бірнеше күн мектеп ғимаратын паналады. Қайықпен қатынас қиындағасын тұрғындар қауіпсіз жерге тікұшақпен көшірілді. Бес айдан кейін қираған мекеннің орнынан жаңа ауыл бой көтерді. Президенттің өзі келді, уәдесін берді бізге. Үйсіз қалмайсыңдар деді. Кездестік. Міне уәдесінде тұрды. Ризамыз. Төрт айдай қалада тұрдық, квартир жалдап тұрдық қалаға барған уақытта. Бүгін енді кілтті бұйырса қолымызға алайық деп жатырмыз. Бүгінде су тасқынының зардабы өңірде толық жойылған. Оралдың өзінде 375, аудандарда 400 үй салынды. 2100 тұрғын үйлерді біз екінші және бірінші нарықтан сатып алып бердік. Соның сыртында 775 тұрғын үйдің құрылысын біз облыс бойынша салдық. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес мынау күз айларына дейін салып бітіруді тапсырған болатын. Біз сол күз айларына дейін бәрін үлгертіп. Енді Қоржын ауылындағы мәдениет үйі, әкімдік ғимараты, медпункт секілді бірқатар әлеуметтік нысандар қалпына келтіріледі. Еркін Карин, Алтынбек Қабделов, Астана Таймс, Орал. Еуропадағы ең үздік Lexus авто орталығы Қазақстан астанасында пайда болады. Жоба салтанатты рәсімде ресми түрде таныстырылды. Оны әйгілі британдық Chapman Taylor бюросы жасаған. Толығырақ келесі материалда. Осы орайда Астанада болашақ Lexus Астана автосалонының орнына уақыт капсуласы салынды. Салтанатты шараға Toyota Motor Қазақстан президенті Джон Томсон, Lexus Europe вице-президенті Паскаль Руш және Астана Моторс компаниясының негізін қалаушы Нұрлан Смағұлов қатысты. Бұл оқиға болашаққа деген символикалық хабар дейді олар. Капсула ішінде Lexus брендінің тарихы, оның құндылықтары мен жоспарлары туралы айтатын заттар бар. Бір қызығы, олар жапондық алпауыт 100 жасқа толған 89-шы жылы оның қырларын ашуды көздеп отыр. Астана қаласында біз жаңа Lexus дилерлік орталығының құрылысын бастап отырмыз. Және де жылдан жылға өзіміздің жаңағы жұмысымызды өрлеп келатырмыз. Сондықтан осы дилерлік орталықтың құрылысы осы Астанада басталып тұр. 2026 жылдың 1-ші маусымында біз осы дилерлік орталықты іске қосатын боламыз. Lexus Europe вице-президенті Паскаль Руш және Lexus Астана дилері Еуропадағы Lexus флагманы және брендтің барлық болашақ автоорталықтар үшін тірек болатынына сенім білдірді. Жаңа Lexus дилері 4000 шаршы метрді алып жатыр. Және бренд өкілдерінің айтуынша ол тұтынушыларға керемет жайлылық пен керемет тұтынушы тәжірибесін береді. Біздің Астанада тамаша серіктесіміз бар. Бұл Астана Моторс. Олардың клиенттерге деген көзқарасы керемет. Мен айтқанымдай, олар үш рет Кибами сыйлығымен марапатталды. Сондай-ақ біз болашақта өз клиенттеріміз үшін осы тәжірибені қалай сақтау және дамыту туралы ойлаймыз. Бүгінгі оң бастамалар бізге осы бағытты ұстануға мүмкіндік береді. Ауқымды жобаның іске қосылуы әрине қазақстандықтардың Lexus маркалы көліктерге деген жоғары сенімін аңғартады. Жанбота Хашқынбай, Олег Федоров, Астана Таймс. Дүниежүзілік көшпенділер ойындарының басталуына 4 күн қалды. Шараға 89 елден 2000-нан астам спортшы келмек. Дүбірлі додада 97 медаль сарапқа салынады. Ұлттық құраманың дайындығы қалай? Инфрақұрылымдар мен спорттық кешендердің әзірлігі қандай? Тілшіміз білді. 5 күнге созылатын бәсекеде 21 этникалық спорт түрі бойынша сайыстар өтеді. Бұл үшін елордадағы арнайы орындар белгіленген. Аталмыш спорттық кешендер мен инфрақұрылымдар 95%-ға дайын. Спорттық инфрақұрылымдар дайын. Ең соңғы сызбалары қалыпты байсақ болады. Ішкі безендіру жұмыстары, Астана арена стадионы, ол жерде осы көшпенділер ойындарының ең қызықты сәті ашылғанда өтетін жер, ол жерде толығымен дайын. Делегацияларды күту жұмыстары жүріп жатыр. Алғаш боп Моңғолия елінің спортшылары келіп Қазақстан құрамасымен бірге дайындалуда. Ұлттық құрама өз кезегінде соңғы жаттығу жиындарын өткізіп жатыр. Қазір мынада көріп тұрғандай аударыспақ пен теңгерілудің спортшылары дайындық үстінде. Қазір барлық жаңа тактикалық техникалық жағынан бәрінен пысықтап енді қазір аттарды тоқтатпаймыз. Аттарды жүргізу, аттың үстінде жаңа күресіне әдістерін қайталау. Сахада саймыз қазір. Балдар да, спорттық аттар да, спортшыларымыз да.
Ұлттық құрамаға спортшыларды іріктеу ақпан айында басталған. Осыған дейін дайындықтың 5 кезеңі елдің әр өңірінде өтіп, соңғы 6-шы кезеңде спортшылар жарыс болатын орындарға бейімделіп жатыр. Дүбірлі додада еліміздің намысын 216 спортшы қорғамақ. Көбінесе мына ат спорты түрлерінен Алматы облысы Еңбекшіқазақ ауданында дайындалған болатын. Ал басқа күрес түрлері осы оңтүстік өңірде сонымен қатар шетелде де оқу-жаттығу жиындарын өткізді. Қолымызды қусырып отыратын уақыт жоқ бізде. Дайындығымызды жүйелі түрде 7-ші 42-ке дейін жүргізе береміз. Көшпелі халықтың бәсекесіне көпшіліктің қызығушылығы артқан, себебі билеттерді қызу сатып алып жатыр. Айбек Салдатбек, Бағлан Жанғозин, Астана Таймс. Менде бүгінге осы, әрі қарай Астана Таймс орыс тілінде жалғасады. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.